Анашым, өзің жас болсаң да, әлі бала болып еркелегің келетін жаста болсаң да, сен өзіңе таудай жауапкершілік алып, мені дүниеге әкелдің. Менің бала шағым туралы әңгімелерің әлі есімде. Мені босанып келгенде, әкем екеуің далалықта тұрғандарың, жазғы күні киіз үйде мені бесікке бөлеп, бір Аллаға тапсырып, өзің совхоздың бірнеше түйесін сауып келгенінде, мен ешқандай жыламай, уілдеп бесікте жатқаным. Уілдеп жатсын, жыламасын деп, шылдырмақ орнына төбеге жіп керіп, соған кір жайып, соны қозғап кететінің. Бір күні дәл солай мені киіз үйге қалдырып, өзің сайдан су әкелуге кетіп, қайтып келгенінде, менің бесігімнің айналасының бәрінде бүйенің толып тұрған сәтінде сенің қатты қорыққаның. Қорықсаң да, мен үшін басыңды қатерге тігіп, жалғыз өзің шырылдап жүріп, мені бесіктен шешіп алып, далаға шығып, кешке дейін қорыққаннан ішке кіре алмай, әкемді күтіп отқаның. Сол кезде мен тезірек өсіп кетсе екен дегенің мен үшін қорықпайтын. Бірақ ол қорқыныш сен үшін тоқтамады. Мен әл қиналған сәтім, үйге қыздардан құрбы таппай налып келетін сәттерім, жарыстардан күні-түн дайындықпен барып, еш нәрсе алмай келетін сәттерім, алғаш студент атанып, сен мені қалаға қалдырып бара жатқан сәт. Мама, вокзал жаққа дейін еріп барайыншы, жыламаймын десем де, сен пойызға мінген сәттен аңырап жылаған сәт. Тұрмысқа шығып, келіндік өмірге үйрене салмай жүргендегі сәттерім. Үш бөпемді босанар уақытымда роддомға өзің апарғаның. Үшінші бөпемді ауыр босанғаным. Сәбиім шетінеп кетіп, мен қатты қиналғанда, сенің менен беттер қатты қиналғаның. Анашым, менен басқа 4 бауырымның әрқайсысы ішінде дәл осылай қиналып, оның үстіне өмірмен күресе жүріп, әкешімнің жағдайын жасай жүріп, ағайын-сымақтардың өздеріне қайтатын пыш-пыш сөздерін ести жүріп, сен біз үшін, мен үшін ақ періштем болып қала бересің. Тоқтама, анашым, күресе бер. Сен тұрып беретін әлі қанша майдан бар, періштем.